Сәлем достар, бұл видео негізі шықпайтында еді, егер соңғы видеодағы комментарийде отзыв болмағанда. Осы тақырыпта видео шығар деп айтқандарға көп рахмет. Олар болмаса, әдеттегідей жоспар бойынша видеолар шыға беруші еді. Сол себепті өз ойларыңызды комментарийге қалдырып отыруларыңызды сұраймын. Жақында ғана 17 қыркүйек күні Netflix-те «Граф Кальмара»ның премьерасы шыққан болатын, және бірнеше күннің ішінде ғана Netflix-те ең көп қаралым жинаған бірінші сериал болып отыр. Негізі жыл сайын Netflix-те танымал сериалдар шығады. 2019 жылы мысалы «Чернобыль», 2020 жылы «Ход королевы», ал 2021 жылы осы «Граф Кальмара» болып отыр. Бір аптаның ішінде әлемге танылып кеткен сериалдың режиссері Хван Дэн Хёк. Тіпті сценарийінде өзі жазған болатын, бірақ бұл сериалды жазуға оның 10 жыл уақыт кеткен болатын. Тіпті бірінші-екінші эпизодтарын ол 6 айлап жазған екен. 2009 жылы алғаш студияларға ұсынғанда бәрі бас тартқан екен. «Игра в кальмара» не себепті қатты танымал болып кетті деп ойлайсыздар. Себебі түрлі түсті фондар, әртүрлі әдемі формалар, актерлардың ойнау шеберліктері бәрі жоғары деңгейде. Және бұл жаңадан келген режиссердің бірден желіні жарасалған туындысы емес, керісінше қаншама жылдар бойы еңбек пен термен келген үлкен еңбектің нәтижесі болды. TikTok-та көріп жатқандарыңызды сюжеттің әрбір деталі адам қолымен жасалған. Спецэффектерді де аз қолданған. Тіпті бірінші ойындағы кукла басқа ауылдық жерден әкелінген болатын. Фильмге шынымен де 456 адам қатысқан. Сериалдағы әрбір ойын шынайы өмірде қансыз ойнаған ойындар екен. Кореяда тұратын көп блогерлерде осы сериалдан кейін көп отбасылар өз үйінің алдында бұрынғы ойындарын еске түсіріп, ойнап жүр деп жатыр. «Игра в кальмара» танымал «Голодные игры», «Алиса в пограничье», «Бумажный дом» сериалдарына ұқсас деп жатады көбісі, бірақ бұл сериалда көпшілік адамдар ойыннан бас тартса шыға алатын еді. Бірақ адамның әлсіздігі ақша болғандықтан көбісі қайтып келді. Және жоғарыда айтқан басқа танымал фильмдер шықпай тұрып, режиссер бұл сериалдың сценарийін 2009 жылдан бастап жазғаны бәрімізге енді ғана белгілі болды. Сериал өліммен қанға толы болғанымен, өте қызықты болғандықтан әлем бойынша танылып кетті. Фильмдегі құпиялар. Бірінші подсказка ол әрине қабырғаларда барлық болатын ойындардың суреті көрсетілген. Бірінші ойындарда кровать көп болғандықтан қабырғалардағы суреттер көрінбеген еді, ал адам азайған сайын анық көріне бастады. Бірақ оған ешкім мән берген жоқ, себебі әркім өзі үшін ғана уайымдап отырды. Мысалы, қыздар алдап әжетханаға шықпақ болып, асханада қан ертіп жатқанын көрді. Ал дәрігер болып ойнаған қатысушы болса, арам жолмен сол жердегі қызметкерлерден келесі ойындарды біліп жүрді. Бірақ бәрі бекер еді, себебі барлығы үлкен залдағы қабырғаларда бар еді. Екінші, бәрі айтып жүрген дерек, Сон Ги Хун, яғни 456-шы игрок, метрода ойынның қызметкерімен кездескенде қызыл немесе көк конверттің қызылын таңдаса, ойындағы қызметкер болушы еді дейді. Бірақ ақшадан қиналып жатқан қарапайым қару ұстап көрмеген адамдарды жайғаны қызметкер етіп қоймаушы еді. Визиткадағы жазылған нөмір шын өмірде расымен де бір адамның нөмірі екен, және сол нөмір бойынша күніне қаншама рет хабарласып, смс-тер жазған екен. Қызыл форма киген ойын қызметкерлері демекші, олар дөңгелек, үшбұрыш және квадрат формасындағы маскалар киген еді. Оның ішінде квадрат киген маскадағылар бастық рөлінде жүрді, ал үшбұрыш кигендер қару-жарақпен атып жүрді, ал дөңгелек кигендер болса тек тамақ таратып, сахарный сот істеуге айналысқан еді. Енді актерлар және олардың өлімдері не себепті болғанын талдап көрейік. Алғашқы серияларында мен ойынамды қатты аяп едім, жазылмайтын дерт, опухоль, мозга, өзі болса әрең жүрдеп, кейінше күмәндана бастадым. Соңында осы ойыншының басты ұйымдастырушылардың бірі екенін білдік. Бірінші ойында кукла барлық адамды жасыл болып берілсе, ойынам ғана белгіленбеген еді. Екінші ойында ол жұлдызша формасын әдейі таңдаған, себебі самбу таңдаған үш бұрышта оңай болып көрінгенмен, жұлдызшаның бұрыштары қысқа, сол үшін кесуге де оңай болған.
түнде адамдар бір-бірін өлтірмекші болғанда, ойынан кәрі болса да біліп ең жоғарыға шығып, тек сол тоқтаңдар мен қорқамын дегенде ғана қызметкерлер келіп ойынды тоқтатқан болатын. Үшінші ойында арқан тарту кезінде де ойынан мен кішкентайымда көп ойнап жеңуші едім дегені де тактикасы да бәрі күмән тудырды. Төртінші ойында мен бұл жерлерде жүргенін менің ауылым сияқты дегені және соңында атқан кезде денесін көрсетпегені де күмән тудырды. Бірақ бесінші ойынға өтсе де ол өзінің жасына байланысты әйнектерден біліп тұрса да секіре алмас еді. Сол себепті ойынды тоқтатты. 456 номерлі ойыншы Кюхун негізі жас кезінде өте сымбатты болған екен. Басқа да актерлардың биографиясы жайында келесі видеода дайын. Соны жіберіп алмас үшін уведомленияны, яғни қоңырауды басып қойыңыздар. Кюхунның ойында жеңіске жететіні негізі белгілі болды. Себебі ол фильмнің басында азартын ойын ойнаған кезінде де қиналып жеңіске жеткен болатын. Сол себепті ойынның соңында да жеңіске жетті. Үшінші 218 номерлі Чо Сан-ву акциялардан көп адамға қарыз болғандықтан ойыннан шыққан кезде де үйінде арнайы угольный дым арқылы тұншығып өзін өлтірмекші болған. Бірақ ойын соңында да өзіне өзі ақыры қол жұмсады. Кюхун оның анасына да көмектесетінін біліп, амал жоқтан өзін өлтірді. Төртінші, бәріне ұнаған Себектің ролін ойнаған актриса шын өмірде танымал супермодель. Ал сериалда Солтүстік Кореядан ата-анасына келуге уәде берген адамға, егер орындамаса уәдесін, мойнына пышақ тығып өлтіремін деген болатын. Ойында да, ойынның соңында дәл солай оған Самву мойнына пышақ тығып өлтірді. Бесінші фильмнің любимчигіне айналған Али Абдул номері 199-ші ойыншы болып ойнады. Кореяда заңсыз жұмыс істеп жүріп ақысын төлемеген бастығының ақшасын жаман жолмен, яғни бастығының қолын аппаратқа кесіп ақшаны алып қашып кетті. Ал ойында оны дәл солай алдап, Сану алдап өлтірді. Келесі Доксу, яғни номері 101-ші ойыншы өмірде өзі қылмыскер болып көпірден секіріп тірі қалса да, фильмде миллион уәде еткендей, егер менімен соңына дейін болмасаң, бірге өлеміз деген еді. Дәл солай миллион уәдесінде тұрып, әйнектен екеуі көпірден секіргендей құлап бірге өлді. Яғни режиссер бұл сериалдағы әр ойыншы өміріндегі өлімге бармақшы болған жолдары бекер емес, яғни ойында да өледі деп айтқысы келген Кихуннан басқасын. Сериалдың екінші сезоны болады ма деген сұраққа жауап. Көп жерде официалды түрде «Игра в кальмараның» екінші сезоны 2022 жылы шығады деген сөздер тарап кеткен болатын. Бірақ ол қате және өтірік. Екінші сезонның шығуы әлі официалды түрде айтылмаған Netflix-те. Тіпті фильмнің режиссері әлі екінші сезон шығару ойымда жоқ, бірақ шығып жатса, бір өзім емес, басқа да мықты режиссер, сценаристердің көмегіне жүгінетін боламын деген. Сол себепті бәріне сене бермеңіздер. Бірақ сериалдың соңы сұрақтарға жауап берудің орнына көп сұрақ қалдырып кетті. Мысалы, не себепті Кюхун соңында шашын көп түстердің ішінен дәл қызылды таңдап боятты? Және метрода ойын қызметкерін және ол қарапайым адамды ойнатып жатқанын көріп, ол адамнан визиткасын алып, рейсқа ұшпай қайтадан кері қайтып жатқанын көрдік. Және полицейский көп деректерді түсіріп жібере алмай қалғаны, және оның бауыры оны жай ғана өлтіре салғаны, оның ағасы онда не істеп жатқаны бәрі белгісіз болып қалды. Және VIP қонақтар келмей тұрып, полицейский Джунхо архивке кіргенде 2009 жылдан бастап тұрған әр жылдағы файлдарды бар екенін көрді. Сонда бұл ойын бұрыннан, яғни жыл сайын ойнап келе жатқан екенін білдік. Сол үшін де екінші сезоны шығатынына нақты сенім бар. Ол кезде Кюхун ойынға қызметкер болып барып, ішінде не болып жатқанын біліп, олар тоқтатқысы келуі мүмкін. Немесе қатысушы болып барса, екінші рет енді жеңіске жетпеуі де мүмкін. Сол себепті де хит болып жатқан проекті Netflix жай ғана бір сезонмен шектеп қоймайды деп ойлаймын. Достар, видео ұнаған болса, маған тіркеліп, өз ойларыңызды қалдырып отырсаңыздар. Келесі видео осы сериалдағы актерлардың биографиясы жайында болады дедім, сол себепті қоңырауды да басып қойыңыздар. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Аннёң!